саламатсыздар ма құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы технологияларды коммерцияландыру және технологиялар трансферті. Дәріс барысында біз келесідей сұрақтарды қарастырамыз: технологияларды коммерцияландыру түсінігі, технологиялар трансферінің негізгі нысандары және объектілері, технологиялар трансферінің түрлері. Жалпы технологияларды коммерцияландыру дегеніміз, бұл оң экономикалық әсер алуға бағытталған жаңа немесе жетілдірілген тауарларды, процестер мен қызметтерді нарыққа шығару мақсатында ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін практикалық пайдалануға байланысты қызмет болып табылады. Технологиялар трансферті бұл ғылыми техникалық қызмет көрсету, технологиялық процесстерді қолдану, өнім шығару үшін ғылыми техникалық білім мен тәжірибені беру табыстау болып табылады. Технологиялар трансфертінің үш негізгі нысанын бөліп көрсетуге болады. Бірінші, технологияны ұйымның бір бөлімшесінен екіншісіне беру жүзеге асырылатын ішкі трансфер. Екіншісі, квази ішкі трансфер, яғни бұл альянстар, одақтар, дербес заңды тұлғалар бірлестіктері ішіндегі технологиялардың қозғалысы болып табылады. Және үшінші, бұл сыртқы трансфер, яғни тәуелсіз әзірлеушілер мен технологияларды тұтынушылар қатысатын технологияларды тарату процесі. Технологиялар трансфертін жіктеу мынадай белгілер бойынша жүзеге асырылады. Біріншісі, технологияларды беру бағыты бойынша вертикалды тасымалдау, яғни зерттеу өндіріс циклының кезеңдері бойынша жүзеге асырылатын ұйым аралық процесс. Және пулинг тасымалдау, бұл бір ғылыми облысты екінші облысқа ақпарат берудің ішкі ұйымдастыру процесі. Екінші, бұл қатысушылардың саны және олардың қатысу дәрежесі бойынша белсенді тасымалдау және пассивті тасымалдау болып бөлінеді. Белсенді тасымалдау, бұл технологияны беруші мен қабылдаушы арасында делдалық қызмет етеді. Технологияны тиімді сатып алушыны табуға көмектесу міндетін өзіне алатын қандай да бір бейтарап ұйым болып табылады. Пассивті тасымалдау, бұл технология өндірушісі инновацияға бастамашылық жасау, сондай ақ оларды коммерциялық іске асыру сияқты барлық тәуекелдерді өзіне ала отырып серіктесті өзі іздейді. Өндірісті дайындау бойынша адаптивті тасымалдау және инновациялық тасымалдау. Адаптивті тасымалдау, бұл елеулі өзгертусіз жаңа техникаға бейімделетін өндіріс. Инновациялық тасымалдау, бұл өндірістің толық өзгеруін талап етеді. Сонымен технологияларды коммерцияландыру дегеніміз, бұл трансферттің бір элементі болып табылады. Бұл ретте тұтынушы технология иесіне өзара келісілген шартты талаптарды айқындалатын қандай да бір нысанда және мөлшерде сияқты. Технологиялардың коммерциялық трансфертінің объектілері: өнеркәсіптік меншік объектілері, бұл өнертабысқа патенттер, өнеркәсіптік үлгілерге куәліктер және тағы басқалар жатады. Ноу-хау және техникалық экономикалық негіздемелер, модельдер, үлгілер, нұсқаулықтар, сызбалар, сертификаттау, технологиялық жарақтар мен құралдар, консультациялық қызметтер, кадрлар даярлау түріндегі техникалық тәжірибе. Техникалық және технологиялық білім. Технологиялар трансфертінің әртүрлі түрлері бар. Біріншісіне тоқталатын болсақ, бұл патент алу. Патент дегеніміз, бұл авторлықты куәландыратын және оның иесіне өнертабысқа айрықша құқық беретін құжат. Бұл дегеніміз, өнертабысты патент иесінің келісімінсіз ешкім пайдалана алмайды. Екінші, бұл лицензиялау. Лицензиялау патенттермен, лицензиялармен, ноу-хау мен тағы басқа мәмілелерді қамтитын технологиялар мен сауданың негізгі нысандарының бірі. Лицензия дегеніміз, бұл жеке тұлғаларға немесе ұйымдарға патентпен қорғалған өнертабысты техникалық білімдерді, өндірістік технологиялық және конструкторлық құпияларын, тауар белгісін және тағы басқаларды пайдалануға рұқсат беру. Лицензия беру коммерциялық операцияны құрайды және
сату-сатып алу туралы шарттың объектісі болып табылады. Оған сәйкес патент иесі, яғни лицензиат, өзінің контрагентіне, яғни лицензиатқа, патенттерге, ноу-хауға, тауар таңбаларына және тағы басқа құқықтарын белгілі бір шектеуде пайдаланады.